Аса рахымды, мейірімді Алланың атымен бастаймын. Аллаға мадақ. Оның елшісі Мұхаммедке Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Ассаламу алейкум, қадірменді жамағат, ардақты ағайындар. Біз алдыңғы хадис жалғастырамыз. Абу Хурайрадан келген еді хадис. Иттақил махарим тәкун әбәдәннәс. Алланың тыйған арамдарынан өзіңді сақтайтын болсаң, Аллаға лайықты құлшылық еткен адамның бірі боласың деді. Енді хадистің жалғасы: Варда бима қассам Аллаху лек тәкун әғнән нәс. Біз осыған тоқталамыз бүгін. Алланың берген рызық несібесіне разы болсаң, Алланың бергеніне разы болсаң, адамдардың ең байы боласың деді пайғамбарымыз. Шынында да қадірмен жамағат, өте маңызды осы жер. Рызық несібенің иесі Алла. Алла береді. Әрқайсымыз анамыздың құрсағында жатқан кезде не жейміз, не ішеміз, не киеміз, оның бәрі жазылып қойылған. Біз бұған иман келтіруіміз керек. Бәрі Алладан. Бәрі Алладан. Алла пендесінің қанағатшыл болғанын қалайды. Сондықтан пайғамбарымыз хадисте айтқандай, жалпы қанағатшыл адам ең байы. Ол тоймайтын адам, ол еш нәрсеге тоймайды. Көп болса да ол тоймайды. Тоятын нәпс, тоятын адам аз болса да соған ол тояды. Сондықтан пайғамбарымыздың жалпына қанағатшыл болу керек дегеннің өте маңыздылығы бар. Біз бір нәрсені түсінуіміз керек. Сондықтан Алла Тағала жалпына қанағатшыл пенденің дәрежесін көтеріп қояды екен. Оның құрметін арттырып қояды. Мына жетпейді, жетпейді деп көп айтамыз ғой. Бұл дүние, бұл ешкімге жетпеген. Сосын бізде ең үлкен бір қате түсінік бар. Алла өзінің жақсы көрген пендесінің рызық несібесін кең қылып береді деген қате түсінік бар. Немесе Алла өзінің жақсы көрмеген, сүймеген пендесінің рызық несібесін тар етіп береді деген осындай қате түсінік бар. Бірақ Алла осы түсініктің қате екендігін Құран-ы Кәрімде ашық айтып қойған. فَأَمَّا الْإِنْسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. Адам баласы айтады екен. Егер де сол белгілі бір адамның бір рызық несібесі кең болып, рызық несібе атып жатса, ол адам айтады екен: Алла Тағала мені құрметтеп жатыр. Мені жақсы көріп жатыр дейді екен. Ал енді бір адамның рызық несібесін тар етіп берсек дейді. Тар аз етіп берсек дейді, ол пенде не айтады екен? Құдай мені қорлап жатыр деп айтады екен. Алла айтады: кәлла, олай емес дейді. Қараңыздар, біздің жалпы қате түсінігіміз ғой міне. Біз ойлаймыз, егер бізді Алла жақсы көрсе, біздің жолымыздың бәрі ашық болады деп ойлап қаламыз. Қате. Бізге әрдайым жаңа бағдаршам жасыл жана береді деп күтеміз. Жоқ, ол өмір сынақ. Өмір сынақ. Алла Тағала біреудің рызық несібесін кең қылып беру ол үшін сынап жатыр. Алла Тағала не істейді екен деп. Дәл сол сияқты Алла Тағала біреудің рызық несібесін тар қылып берсе, оны да сынап жатыр. Сондықтан жаңа хадистегі, біз хадиске айтатын болсақ, радиту биллахи рабба, Алланы Раббым деп разы болу. Бұл жерде разылық, Аллаға разы болу. Ешкімнің Аллаға разы болмаға ақы жоқ. Жақсы, бізге Алладан разы болмасақ, өзіміз разы болатын Алла тауып алайық болмаса? Таба аламыз ба? Жоқ. Біздің шарамыз жоқ оған. Біздің қолымыздан келмейді ол нәрсе. Сондықтан пенде осы жерде өзінің әлсіздігін мойындап, не бұйырады соны жеп ішемін, бұйырмаған нәрсе Алладан деп разы болу керек осы жерде. Сондықтан пайғамбарымыз Алланың бергеніне разы болған адамды адамдардың ең байы деді. Бай адам болғымыз келеді ме? Болмаса қанағатшыл болайық. Алланың бергеніне шүкір етуіміз керек екен. Абдуллах ибн Амр ибн ал-Ас, Алла оның разы болсын. Амр ибн ал-Ас үлкен сахаба, мына Мысырға, Египет дейміз ғой, сол жерге осы имандылықты алып барған сахаба. Сол кісі себеп болған. Осы кісінің баласы Абдулла. Самиату Абдуллах ибн Амр ибн ал-Ас радиаллаху анху, ва қад саала раджулан.
فَقَالَ لَهُ أَلَسْتَ مِنَ الْفُقَرَاءِ الْمُهَاجِرِينَ Abdullah айтып жатыр, жан бір кісіден сұрайды. Сен мұхажирлердің, яғни Меккеден Мәдинаға көшіп келгендердің арасындағы ең жағдайы төмен сенсің бе дейді ғой. Әлеуметтік жағдайы төмен сенсің бе? Ең пақыр сенсің бе дегенге? Сенсің бе деп сұрақ береді. Сосын тағы да жалғастырады. فَقَالَ لَهُ عَبْدُ اللَّهِ Әйелің бар ма дейді. Яғни сен ең кедей сенсің ғой. Осы сенің қасына баратын әйелің бар ма дейді ғой. Әйелің бар ма дейді. Әлгі адам айтты, қала, нәм, я бар дейді. Қала, әләке мәскәнун тәскуну илайхи. Сен үйің бар ма дейді ғой. Әйелің бар ма дейді. Я, әйелім бар. Баратын үйің бар ма дейді. Я дейді. Қала, фә әнтә мин әл-әғния. Әйелің болса, баратын үйің болса деді, сен байсың деді болмаса, сен бай адамдардың қатарынасың деді. Яғни сен өзіңді кедеймін жоқ-жоқ деп өзіңді түсіре берме, сенің әйелің болса, үйің болса, сен бай адамсың деді. Сонда фаинна ли хадиман, сонда әлгі адам айтады ғой, менің көмекшім бар дейді, қызметшім бар. Маған үйге көмектесіп беретін қызметшім бар деп еді, сонда Абдулла айтты, фаанта минал мулук. Сенің әйелің болса, сенің тұратын үйің болса, сенің үйіңе көмектесетін қызметші болса, сен патшалардансың ғой деді ғой. Сен патшасың ғой болмаса деді. Шында да қадір мен жамағат, мынау жағдай ойландыратын нәрсе негізі. Үйіміз бар, бала шағамыз бар. Тәуба. Үйімізде қызметшілеріміз де бар. Әрқашан болмаса да әйтеуір Андасында айтып шақырып көмектесетін адамдар бар ғой. Демек біз патшамыз негізі. Патша сияқты біз өмір сүріп отырмыз. Шүкір рызық несібеміз бірде Алла берекесін беріп қояды. Бірде кейде тар болып қалады. Бірақ шүкір ғой. Шүкір. Сондықтан Алла елісі, Алланың салауаты мен сәлем болсын. Хадисте келеді. Ол хадисті бәріміз білеміз, мағынасын білеміз. İmam Tirmizi, İmam İbn Majah keltirgen hadiste. Men asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi badanihi, indehu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bi hadafiriha. Kim dit? Taŋ attırğan kезде bala şağanın ortasında aman esen taŋ attırsa dit. Bugün misal turduq ya, Allah'a şükür. Bala şağanın ortasında aman esen mu'afan fi jab fi badanihi. Тәніміз сау, 12 мүшеміз, ағзамыз сау. Және сізде дейді, бір күндік азық бар дейді, бір күндік, бірақ күндік азық бар дейді. Таңертең аман есен тұрдық бала шағамен. Деніміз сау, бір күндік асымыз болса, ішіп жейтін азық ауқатымыз болса дейді. Сол адамға бүкіл дүниенің жақсылығымен беріліпті дейді. Қараңызшы, мысалы пайғамбардың мысалы осы сөзін бір ойланып көрейік, бір кішкене анализ жасайық. Шүкір ғой, бізде пайғамбар бір күндік асқа ие болған адамға дейді. Бізде бір күндік емес қой, бізде апталап, бізде айлап, ішіп жейтін нәрсенің бәрі бізде толып тұр. Бізге сонда бұл дүние бүкіл жақсылығымен беріліп десе, жаңа бір күндік асы бар адамға бізге сонда бізге қандай үлкен нәрсе берілген. Шын ғой. Сосын рызық несібені табуда да негізі дұрыс, енді әркім белгілі бір деңгейде еңбек етеді. Оның да бір жауапкершілігі бар, оның да бір қиыншылығы бар. Бірақ дегенмен біздің жағдай шүкір. Әйтеуір екі қолға бір күрек табылып жатыр. Көрсең пайғамбарымыз бізге осы қанағатшыл болу, шүкір ету, тәубе ету осы мәселені бізге көтеруінің, осы мәселені бізге ойлансын деп осындай сөз айту адырмен жаңыз бұл бекерден бекер емес. Әр нәрседе бір хайыр бар. Бәр нәрседе хайыр бар. Алла Тағала дәулет берсе, бұда да хайыр бар. Алла Тағала бермесе де бұда да бір хайыр бар. Өйткен әлемдердің Раббысы Алла пендесіне зұлымдық жасамайды.
Алла мейірімділердің мейірімдісі. Алла жанашырлардың ең жанашыры. Сотан беруінде де бір сыр болатын болса, бермеуінде де бір сыр бар, бір хикмет бар. Біз соны түсінуіміз керек. Пайғамбарымыздың хадисін келтіріп жатыр. Яқул Аллах Тааля йаумал қияма айна саффати мин халқи деп айтады екен. Менің таңдаулы құлдарым қайда дейді екен Алла. Менің таңдаулы, менің жақсы көрген пенделерім қайда дейді екен. Фатақулул мәләйка уа мән хум я раббана. Уа Раббымыз ол таңдаулы құлдары кім еді? Кімдер ол деген кезде? Фақараул муслимина қаниуна биата. Жағдайлары төмен, пақыр, бірақ қанағатшыл. Қанағат деген пенделерім дейді. Менің бергеніме шүкір еткен, менің бергеніме қанағат еткен пенделерім дейді. Ар-радуна би қадари. Менің тағдырыма, менің жазғаныма, менің белгілегеніме разы болған пенделерім дейді. Адхилухумул жанна. Оларды жәннатқа кіргізіңдер дейді екен Алла. Олар жәннатқа кіргізіңдер. Файадхулуна ва йашрабуна ва ан-насу фил хисаби ятараддадун дейді. Жаңағы Алланың таңдаулы құлдары жаңағы жағдай төмен. Сонымен қатар Алланың бергеніне разы болып шүкір еткен пенде. Олар дейді адамдар әлі есеп қысаптың табамдай алмай жатқан кезде олар нығметте болады дейді. Бұл жағын бір жағынан қадірмен жамағат. Бұл ислам, бұл аскетизм немесе жоқшылыққа шақыратын дін емес. Дін жоқшылыққа, дүниеден бас тартуға шақырмайды бұл дін. Бұл дін барға бар, шүкір тәуба. Жоқ болса себебін жасайсыз, жұмыс қызмет жасаймыз, ұйқыны азайтамыз, бірақ егер Алла тағдырымызда бермеген болса, біз бәрі сол нәрсеге разы болуымыз керек. Дін осы нәрсеге шақырады. Дін ол бір күндік тамағым бар, мен шүкір етем, жата берем дейтін дін емес бұл. Біздің жалпы Алланың бізден қанағатшылдық, қанағатшыл бол деген бізден талабын біз кейде бұрмалаймыз. Біз бұрмалап жүреміз. Біздің еңбек етуге шамамыз жетіп тұрса да, көбірек табуға жағдайым жетіп тұрса да, кішкене ұйқыны қимай қанағат деп қоямыз. Шүкір. Жоқ, бұл жерде қанағат, бұл жалқаулық бұл. Сіз ұйқыны қимай жатсыз. Қайта көбірек кішкене тауып жақындарға көмектесек. Мұқтаждарға берейік, мысал деген бұл. Яғни қанағатшылдық деген нәрсені біз өзіміздің жаңағы әлсіз жалқаулық табиғатымызға біз бұрып алмауымыз керек. Оны өзгерте бермеуіміз керек. Қанағатшылдық деген нәрсе барға шүкір, себебін жасау арқылы жамағат, себебін жасау арқылы. Абдуллах ибн Аббас айтады, Алла оның разы болсын. Инналлаха жааля дүния саласа аджза дейді. Мына дүние дейді де, мына дүние, мына өмір, мына дүние. Мына дүниеде үш түрлі сынып бар дейді. Үш түрлі категория, үш түрлі адам бар дейді. Бірінші. Жүзун лил мумин. Бірінші момын адам. Екінші ва жүзун лил мунафиқ. Яғни мына өмірдің екінші шартысы не? Ол 200-ді мунафиқ үшін. Ва жүзун лил кафир. Үшіншісі кәпір үшін дейді. Дінсіз, кәпір, Аллаға иманы жоқ. فالمؤمن يتزود иманды адам дейді, момын адам мына дүниеден өзіне азық жинайды дейді. Мына дүниеден иманды адам өзіне керекті жақсы азықты жинайды. والمنافق يتزين 200-ді мұнафық болса, ол мына дүниені тек бір әсемдену, бір әдемі көріну, мына дүниеде тек әшейін ішіп жеу, шалқу деп түсінеді екен мына өмірді мұнафық адам. Яғни бұл жерде кәфір мен екеуінің бір айырмашылығы бар. Мұнафық адам мына дүниені бір әсемдік үшін, жаңағы өзін жақсы жағынан көрсету үшін сола пайдаланатын болса, уал кафиру ятаматта, кәпір адам рахаттанады дейді мына өмірден. Мына өмірде ол тек рахат үшін, жеу үшін, нәпсін тойдыру үшін мына дүниені пайдаланады дейді. Ал момын адам мына дүние не үшін пайдаланады? Азық жинау үшін, ахирет. Хазірет Алидің бір сөзі бар.
Мына дүниенің адамдары болмаңдар дейді. Хазрет Али айтады, мына дүниенің адамдары болмаңдар, ахиреттің адамдары болыңдар дейді. Ахирет, яғни ахиретпен ойлап, ахиретпен есептесетін, ахиретте ертең қалай болады, осыны негізгі мақсат етіп қоятын осындай пенделер болыңдар, осындай адам болайық деп Хазрет Омар, Хазрет Али бізге кеңес береді. Біздің бабаларымызда жалпына қанағатшылдық деген нәрсені өте жоғарғы орынға қойған. Жоқты бар десең, құт болар дейді. Керемет сөз, жоқты бар десең, құт болар. Барды жоқ десең, жұт болар дейді. Не деген сөз? Қараңызшы. Жоқты бар десең, құт болар, ал барды жоқ десең, жұт болар дейді. Керемет, тағы да біздің бабалардан қалған сөз бар. Тарта жесең тай қалар дейді. Тарта жесең тай қалар, қоя жесең қой қалар. Керемет сөз. Тарта жесең тай қалар, қоя жесең қой қалар, қоймай жесең нен қалар дейді. Сондықтан қадірмен жамағат, қанағатшыл болып, шүкірлік болып, тәубе етіп өмір сүрсек, Алла бізге бәрін береді. Жаңа хадис айтқандай, Алланың берген рызық несібесіне разы болған пенде адамдардың ішіндегі ең бай екен. Алла баршамызды байлардан болуымызды нәсіп қылсын.